Құрметті қайдағыда, ассалаумағалейкум, армысыздар. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшылау, бүгінгі той құтты болсын деп құтты болсын. Тойымызды бастамас бұрын, осы бүгін Марат ағамды сыйлап құрметтеп келген ағайынның бір көңіл күйін жақсылап бір тексеріп алайықшы. Бұлай істеп, әке, мына жақты өзіңіз басқарыңыз? Жақсы. Ал мына жақты сіз басқарыңыз. Мен басқарайын, ал енді олай болса, сіздерден бастайық. Бүгінгі Марат ағамның тойына жиылған ағайынның көңіл күйі қандай екен, соны бір тексеріп алайықшы. Ал жақсы. Қайда, оң жаққа бар, қозырып! Бәрген тамаша. Ал көрдіңіздер ғой. Оң жақтың көңіл күйі өте керемет. Ал сіздер қалып қоймаңыздар. Бүгінгі Марат ағамның тойына жиылған ағайынның көңіл күйі қандай? Бәрген тамаша. Не деген құрмет, не деген қошемет, не деген көңіл күй. Ал енді бұлай болса, көп сөйлеп созбай. Бүгінгі кешіміздің бас кейіпкерін ортаға шақырайық. Ал ендеше құрметті ханымдар мен мырзалар, барлығымыз ықыласымызды ұқтырайық, орнымыздан тік тұрайық. Қошеметімізді ұқтырайық. Адамзаттың асыл арыс пайғамбар одан кейін тұрады менің әкем. Кешелер менің алтын деген білемес менің әкем. Мен жайлап айттым Алырын шашым көрдім Балық бекен Қалғамақ бұнау мен мүлді Өмірге сонда Жастығы нұрлы жүзінің Қап-қара шашын Ағарту үшін келдім мен Ержеттім әке Сені мәңгенді ақталар Туғаның болар Әр күнге ертең жасталар Бүгінгі ойым Бүгінгі қайғы болған Бір күні сенің Басыңа қонған бас болар Ай, бәрекелді, не деген шапалақ, не деген қошемет! Мен сонда да сынбадым, әкемнің арқасында. Әкем менің дәулетім, анам менің жәннатым, бауырларым қанатым, бірге бақыт табатын. Әкем менің дәулетім, анам менің жәннатым, бауырларым қанатым, бірге бақыт табатын. Geçici kollarım, düzüm oldu yollarım, bulutlarım korkanım, ergenmedim ardağım, düşmanla yol vermedim, dostlar tadıp görmedim, tek birlikte oynadım, ergendim arkasında, ergenmedim devletim, anam benim cennetim, bağırlarım kanadım, birge vakit tabadım. Әкем менің дәулетім, анам менің жәннатым, бауырларым қанатым, бірге бақыт табатын. Anam benim cennetim, bauırlarım kanadım, birge vakit tabadım. Әкем менің дәулетім, анам менің жәннатым, бауырларым қанатым, бірге бақыт табатын. Ай, бәрекелді, қайда шығықты болсын!
Рахмандар, шамал сабыр сақтай, назарымызды ордаға қарай бұрып, осыға рахмет. Бақытта тұршылай. Ал енді құрметті ағайын, бүгінгі кешіміздің бас кейіпкері, бүгінгі тойымыздың иесі, осы шаңырақтың иесі, Марат ағамызды ортаға алдырдық. Енді қанша уақыттан бері осы Марат ағамыздың туған күнін жасаймыз деп, енді осы өнердегі інілері барлығымыз барымызша қолымыздан келгенше атсалысып жүрміз. Енді осындай өзінің ара жолы бар, сара жолы бар Марат ағамның тойын бір емес, бір екі асаба бір бастап көрейік дедік. Ағайыннан бір қолдау болса, бар ма? Ой, бәрекелді, не деген шамала, қошемет. Жақсы рахмет, енді бұл тойда сынап келген ешкім жоқ, барлығы сыйлап келді деп ойлаймыз. Той қуаныштарыңыз құтты болсын. Ал енді рұқсат болса, тойымызды бастасақ деген ниетіміз бар. Ал сіздер жақсылап жайғасып алыңыздар. Рахмет. Ал енді олай болса, құрметті тойшыға бүгінгі Марат ағамыздың мерейлі 50 жасына қош келдіңіздер деп бір дұлы шамалақ соғайықшы. Ал енді олай болса, астан емнен алып отырыңыздар, біздер тілегімізбен тамаша кешімізді, тойымызды бастасақ. Ал енді олай болса, бүгінгі тамаша тойымызды бастап беретін әулеттің үлкендері десек, өтендегі өлшеулі жаяқыстар, қарияға қарасаң аяныш бар, намысқанда жүре алмай қалса олар кезін келер сенінде таяқ ұстар дейді. Әулеттің үлкендерін ақ тілектің төріне шақырса, келіңіздер аттарыңызды атайын, жақсылап ортаға билеп шығайық. Роза апа, Сағынтай Алтынай, Жұмагүл, Зәмзәгүл, Гүлайша, Қайрат Тұрсынгүл, Оралбай Роза, Бақытжан, Райали, келіңіздер, әулеттің үлкендері. Арады мұна құрметті қалайық, баршаңызға белгілі, мына бауырымыз бүгін ең 20 жасқа толған екен Маратжан. Бұда келгендеріңіз рахмет, уақыттарыңды бөліп. Бұда өзі Маратжан деген ауылдың ағама, өзі тамашқа, жеткізді, той жүргізеді. Осындай тойдың астында басқарып өзгесі кішкентайынан ағам сүйтерек кетіп бармайды. Оның да жегеміз кісіні бақты, өтірді, осыларды осындай күйге жеткізді. Міне бүгін 20 жасқа толып жатыр. Айналайын жасың құтты болсын. Кейін екеуің осылай бір жасында қартайыңдар. Билет көрмейіңіздер. Басқа не айтамыз енді? Жеңгеміз осы тек жүрген жерде өлең айтып, қолда домбырасын, бәріне шашу шашып, сондай көгілдір жүретін еді. Оның да жатқан жері жайлы болсын. Басқа не айтамыз, тек тойда кешірсек, аман болайық. Айтпашы жаңа келдім бір итшар тойға шашып өлдім. Bәріңе де той құтты болсын. Маратжан, Ақылай тойларың құтты болсын, 20 жасың құтты болсын, 20 жасқа жете бер. Ақсақалды саған арза болып қалам. Әнесіңдердің қызығын көре бер. Денің сау болсын. Ағам болып, тойға құласа берсін, денің сау болсын. Құтты болсын. Bir жандығым бар. Ләтсән? Ал енді құрметті тойшыға тойын болса тойын себепкері отырған Маратжанның 20 жасы тойланып жатыр екен. Бәйтеректі кедіректірімға Құдар жеңжасын, ағайын болмасын, құттасларын, башқырын, бәрін қалдырмай. Жасап жатырын едік, Әржан. Марат.
балдарының қызығын көріп, ортасында жарқырап жүре бер. Нағашым енді көрмей кетті, одан бөтен бір жеті бұрын келіп жатып алады деді. Жатқан жері жайылтып жатып қалмасын деді. Апам да мұнадан бері осы жерде шауып жүретін еді. Аллаға не істейміз деді. Уақыты болғанда бәрі де солай болады екен. Мұнда жатқан жері жайылтып тұрған болсын. Бір күн бүгін бір аулап түсіп жатқан шығар. Ақмараның 50-ге толып жатыр деп. Мараттың сыңары Гүлнар да міне бүгін жүзді айыруға болмайды. Екеуі де енді тарихты айтпай-ақ жайлап айтайын. Мен келгенде кішкентай үштегі балдар еді бұлар. Міне енді біз кәртаймай күн кәртайық. 50-ге толып жатыр екен. Жасың құтты болсын жаным. Әр уақытта да денің сау болсын, отбасы аман болсын, көрінген балдарының амандығын көріп, екеуін тең отырып көріп жүре беріңіздер. Енді қарашаңдап сіздерге келеміз әр уақытта да. Енді толып тұрып, бәрі жақсы болсын. Бақытты болыңыздар. Жаңағы Гүлнар айтты. Tosunlar. Ал енді мынау құрметті Ақшатау елді мекенінің тұрғындары және Маратжанның бүгінгі бауырлары, нағашылары, құда жақтары, алыстан келіп жатқан құрдастары және жолдастары, баршаңызға той құтты болсын. 75-ші жылдары тойларыңыз құтты болсын. Ал енді мына Маратжанды өздерің білесіңдер. Ақын мен екеуін мен осы естіліктің келіні 40 жылдан аса осы естіліктің босағасында өмір сүріп жатырмын. Бұл үлкен қайнаға, одан кейінгі қайнаға, екі қайнаға болды менде. Бірақ енді сол қайнағалардың жазғыштан отыш жоқ, өмір жастары қысқа болды. Мына Маратжанның папасы енді алыстың кішкене өмір сүрді. Одан кейін Маратжанның папасы 40 жасқа да толмаған. Одан кейінгі қайнағамыз өздеріңіз білесіздер, Жаңаөзеңде тұратын, онысы 49 жасында кетіп қалды. Ал енді мына Маратжан енді ердің жасы 20 жасқа келіп жатырсың. Қасындағы артық мен бақытты болсаң біргеш. Отбастарың аман болсын, жан-жағың бәрі бүтін болсын, орталарың ортаймасын, бақытты болсаң тілейміз. Енді бұл балдарды қайнаға кеткеннен кейін енді өздеріңіз білесіздер алсын, осы балдарды қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, елдің қатарыменен, әр баланы өзінің, әр рөлді елдің азаматыменен азаматшақтығында өсірді. Бәрі де қазір отбасылы, Аллаға шүкір. Енді Мұратжанның Гүлнаржан қайдасың жерге келіп тұршы. Гүлнар сенің де жасың құтты болсын. Өмір жасың ұзақ болсын. Гүлнар деп қазір жақында мына Мұраттың қасына келді. Негізі Құдағай айтып жатыр, негізді айырылы өмір жасың ұзақ болсын айналайын. Отбасы, бала-шаға, қасындағы жан-жағымен бақытты да ұзақ өмір кеш. Өмірдің бар жақсылығын, сәтті күндерді, қуанышты күндерді тек сіздерге ғана тілейміз біздер. Әр уақытта жолдарыңыз болсын. Ал құрметті тойшылау, тойға жиналған ағай, құдай жекжан, мынау бүгін әніміз Марат, 50 жасы, осы бір күн өтіп, ағай тұлақыда жекжаттары шақырып, жинап, басын қосып, той жасап жатыр. Маратжан айналайын, жастарың құтты болсын, балдар аман болсын, дендерің сау болсын. Денсаулық болсын, аманшылық болсын. Той боласа берсең, жақсылық болсын. Тілектіңдер. Ұзақ өмір сүре беріңдер, бақытты болыңдар, Гүлнар сүріңдер, қалғының құтты болсын, екеуің бақытты өмір сүріңдер. Тойға жиналған бәріңе де тек осындай қуанышты дастархан той тілеймін. Мына балдарға рахмет, қошеметтеп, құрметтеп, әкесін
Güllar kardeşim sağız. Ötüp kettin elinizin sağır. Doğan günün kutlu olsun енді. Ayda bақытты бол. Балашаға аман болсын. Олжастан ұзақ болсын. Ал тойшыға тойларыңыз құтты болсын. Ал Марат Аққұл бүгін туған күндерің құтты болсын. Денелік сау болсын, отбасыларың аман болсын. Маратжан қазақтың әнін шыққан ортамызда шақырып жүре бер деп. Өмірдегі бар жақсылықты тілеймін саған деп. Аман бол, бар бол, бай бол. Ақбилар сенде туған күні құтты болсын. Отбасың аман болсын, денсаулығың мықты болсын деп. Есенбек үлкен әкеме қатты қажет етеді. 75-тер тойларың құтты болсын, бәріне де. Тек қабыл болсын. Қазақстан құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Бүгін біздің мынау Марат пен Ақгүлдің қуанышын ортақтасып келе жатқандарыңызға көп рахмет. Маратжан туған күні құтты болсын, 20 жасы. Енді егізді айыруға болмайды. Гүлнәр, Марат бүгін 20 жастарың құтты болсын. Отбасыларың аман болсын. Көрінген балапандарының қызығын көрген, жапырақтарың жайсын. Мынау балдарыма, алтын ұстаған балдарыма, Өзбекке, Маратты қошеметтеп, құрметтеп жатқан балдарыма ризамын. Мына жан-жақтан келген құда жекжат, ағайын тума, ағайын құда жекжаттар сіздерге де көп рахмет. Мына Маратжанның құрдастары, өнерде бірге жүрген жолдастары сіздерге де көп рахмет. Мына 20 жас құтты болсын. Енді Маратқа қазір шашуымызды береміз. Мына біздің келіндеріміздің дайындаған сыйтағаны бар, өздері береді. Оны да айтып деп жатыр ол маған. Гүлнәржан сенімге Мараттың сақтауын қазір аға жеңгелерді береді. Той сүреті келгенде. Ал тойларың құтты болсын. Шаңырақтарыңызда той болсын. Тойды жақсылап бірікісте өткізіп, амандыққа саулықтар, достарыңызды алып қойыңыздар. Bizde sizde bağımız var da kelimlerin kardeşlerini düştürüyor. Bunlar sağda bağlarımız var aklına. Тойшыға Маратжанның біздің кенжеміздің әулетіміздің кенжелері Марат пен Гүлнәр 20 жасына келіп жатсыздар. Құтты болсын бәріңізге. Алтын жанында болып келе жатқандарыңызға көп рахмет. Бәрінің отбасыларға осындай той тілеймін. Ал Марат 20 жасың құтты болсын Марат. 90 жасқа жете бер аман есен. Дені сау бол. Ақбілектің әдемі қарттыққа жетіңдер. Малдардың қызығын көріп, бар жас тілеймен тойларын тойға аласа берсін, құтты болсын. Ал енді Маржан, Мараттың сыңары Гүлнәржанды ортаға алып тұрмыз ғой біздер. Өзіміздің отбасыларына мына жол программа тартқым келіп тұр. Гүлнәржанға өмірі осылай жолдырап, жадырап, жайнап, күйеу баланың қасында бақытты да көреш. Әмин, тек қабыл болсын. Ал болса қошеметтер. Әулімді көтерінде қабыл болсын. Al endi olay bolsa hürmetli oyuncular, oğuzlarınız, zevde kulaklarınız tamaşa. Ende olsun barşa analarını hürmetliye tamaşa. En çocuğumuz var havalarınızda. Assalamu alaikum. Ömerimiz oldu. Әлемнің жарығы сый
батыр ұмытып қалдыңыз ба? Ал енді, құрметті ағайындар, қазақта керемет сөз бар. Жақсының жақсылығына нұрдассын дейді қазақта. Енді біз өз басымыз үнемі тойға барған сайын осы жиылған ағайын туыстар бүгінгі кештің иелері қандай әулет, қандай отбасы деп үнемі сұрап жүреміз, иә? Әрине. Енді осы тұрғанда осы жиылған ағайын туыстан сұрағымыз келіп отыр. Ағамыз бен жеңгеміз қандай отбасы деп. Ал ең жақсы айтқан теңеп айтқан меймандарға бізде Сыйлықтар бар. тамаша сый сияпаттарымыз бар. Ал олай болса бастайық. Аға мен жеңгем қандай отбасы? Ағайын, қандай отбасы? Қандықты бәке? Қандай? Өнерлі дейді. Өнерлі. Қандай? Өнерлі. Сосын, Қонақжай. Тамаша. көп балалы дейді. Қонақжай дейді. Мына жақтарға сұрап алайын. Қандай? Бақытты отбасы. Бақытты отбасы. Қамқоршы отбасы дейді. Тамаша. Мына жақта кезек қандай? Қандай отбасы бәке? Бөлек дейді. Үлгілі отбасы дейді. Тамаша. Қандай? Қандай отбасы? Қызға бай отбасы дейді. Шынағы әртін біз сұрап алайықшы. Қонақжай отбасы. Қандай отбасы? Бірлігі жарысқан бауырмал отбасы дейді. Тамаша. Бар ма тағы? Теңеулер. Болды ма не? Аға мен жеңгем қандай отбасы? Бар ма айтатындар? Ал бір соңғы екеуі болсын. Ал айта қойыңыз. Берекелі отбасы. Берекелі отбасы дейді. Және де соңғысы? Мына жерде апамыз бар екен. Керемет отбасы. Керемет отбасы. Керемет және де қазақи отбасы дейді. Тамаша. Қол қоймыз ба? Ал енді, құрметті ағайын, бөліп жаратын ештеңесі жоқ, барлығы жақсы. Барлығы әдемі. Дегенмен де бір үшеуін таңдап алайықшы осы жерде. Мәке сіз екеуін, жеңге сіз біреуін, не? Ал өзіңізге оған екі теңеу. Осы түсіндім әкел. Маған ұнаған аша, өнерлі отбасы деген. Өнерлі отбасы кім айтты? Қайда, келіңіз. Тамаша, теңеуіңізге рахмет. Көп рахмет, жайғасып алыңыз. Өнерлі отбасы екені, оны барлығымыз білеміз, иә? Кең, сізге ұнаған. Берекелі отбасы. Берекелі отбасы деп кім айтты? Келіңіздер, қол қошеметке. Тамаша, рахмет. Ал енді соңғысы. Бірлігі жарасқан отбасы деп біреу. Бірлігі жарасқан отбасы. Қайда? Қол қошеметке. Жасыма көмекші. Тамаша, рахмет. Теңеулеріңіз үлкен рахмет. Енді той үйлерін дайындаған сый сияпаттары, ниеті осы тойға келген әрбір ағайын тойдан құр қол қайтпаса екен деген екен. Енді рұқсат болса, былай жасайық. Бүгін той, бүгін қуаныш, сондықтан да мына жерге қаншама адам сізді сыйлап, құрметтеп келіп жатыр, иә? Енді осы ағайынның бірін көрдіңіз, бірін байқамай қалған шығарсыз. Амандасып, үлгере алмай қалған шығарсыз. Солай ғой? Әрине. Ал енді олай болса, біз сіздерді бір жақсылап хабарлайық. Сөйтші аманда. Иә? Жеңгең екеуміз қол ұстасып аласыздар. Күрек ұстауға болмайды. Дайынсыздар ғой. Ал, қайтеміз бірінде билеу екеуің бірге. Жақсы. Айырмаған жақсы. Сіз өзіңіз жақсылап бір хабарласып жіберіңіз. Ағайын жақсылап. Жақсылап болса қошеметтесін, Қазақстан Республикасының мисс красавицасы. Қазақша күрестен әлем чемпионы. Еркін күрестен олимпиада чемпионы болуға болмай қалған. Және де Асқартау мәке, және де аяулы аға. Бүгінгі кешіміздің ханы мен ханшайымы, патшасы мен патшайымы, той иелеріне қошемет!
билеп келе жатыр еді. Мәке жаңа басында айырылмаймыз деген сияқты едіңіз, алға түсіп кеттіңіз. Қарамай кеттім ғой. Соңғы ғой, сіз қарамай кеттіңіз. Жақсы рахмет. Енді бүгін той, бүгін қуаныш болғаннан кейін шамалы бір өздеріңізге және де сіздерді сыйлап келген ағайын туысқа көңіл күй сыйлайық деген еді. Үлкен рахмет, жайғасып алсаңыздар болады. Ал енді олай болса, кешіміздермен қарай әдемі тілекпен, жылы лебіздермен жалға. Ендеше өздерінің алақандай жүректеріне алатаудай тілектерін сыйдырып келген біздің қадірлері ханнан да биік құда-құдағиларымыз, құда-бала, құдашыларымызды той төріне шақырып, бір ауыз аң тілегін тыңдайық. Ал енді есімдеріңізді тамаша әуен қойылса, есімі аталған құдалар жақсылап ортаға билеп келіңіздер. Құда-бала құдаша, бақытжан мамасы, меруерт құдағай, несібелі құдағай, Қабит Қарлығаш, Жаңабай Кәмшат, Жанболат Мәрзия, Нұрсейіт Назгүл, Боран Назымгүл, Орай Алмагүл, Жәния, Нұрсұлу, Нұрлы, және де Самат Майгүл. Ал кетсіздер көрметін. Бүгін болып жатқан той құтты болсын баршамызға да. Айналайын Маратжан, енді бүгін елдің жасы 50-ге толып жатсың. Жасың құтты болсын. Қосағыңмен қоса барып, көрінген балаларының, ұлдарының қызығын көріп, ортасында аман сау жүре беріп. Енді Нұрғылашанға 50-ге толып жатыр, енді жастардың бәрін де құтты болсын айналайын. Тойдан тойға тек оласа берсін. Енді құдағайда бір арнап жатқан болар енді. Бүгін енді балам 50-ге толды деп жатқан жері жайлы топырағы толқа болсын. Жақсы жаным, енді тойың той қыласын. Көрген көбіректерің аман бол. Ұлыңды ұяға, қызыңды қияға қондыр. Немере шөбере болып жассын. Енді шашуға бір тоқтымыз бар енді. Жақсы айналайын. Тойың толық оласа берсін енді. Алғашында тойға жинаған тойшы қауымдар, бұл болып жатқан 20 жас құтты болсын құдар. Жасына жас болсын, денің сау болсын, ақбөздің бір жастық атайындарына көрінген балдарым қызым бол. Мың алғыс мына балдарыма осындай бәйтеректе жаңа той жасап жатқан. Нұр тілегіміз үйленсін, той болсын. Енді күндар екеуіңді айырмай, мен бүгінде жаңағы есенгені қайнымын екеуіңдар бір жастық атайсын. Кешені байырым бол, енді өмір жасың ұзақ бол. Бар жақсылық тілеймін, той-тойға жалғаса берсін. Ассалаумағалейкум тойшылар, той орта құтты болсын. Марат құдағай, Аққұл құдағай, Аққұлды беркелетіп алған екенсің, негіз шақыру елет деп басқаша екен. Ал енді тойларыңыз құтты болсын, өмір жастарың ұзақ болсын. Алла тағала берген өмірін жасап, кемпіріңмен бір жаста қартайып, ғұмырлы бол. Күндар құдашағында жасы құтты болсын. Қаймағы бұзылмаған ел отбасысың ғой енді. Ұлыңды ұяға, қызыңды қияға қондырып, мен сияқты отбасы ойлаймын. Мен де 75-ші жылғымын. Мен де бір 50 жас жасағам, осы 2 айдан бір. Ал енді мен Аслай құдағайды көрген, Шоқан құданы, Бағыт құданы көрген, осы шаңырақтармен 31 жыл құда болғанбыз. Ол жігіттер азамат, құдағайда азаматша, барғанда қонақжай, қайғыда да жақсы, барған уақытта төбеге көтереді. Жақсы. Ұзағынан болсын тойын той құлағыша берсін. Ал тойшы қауым бүгінгі той құтты болсын. Құда-құдағай, 50 жас тойларыңыз құтты болсын. Дендерің сау болсын, бала-шағаларыңыз аман болсын.
Балдардың қызығын көріңіз, жүзге келіңіз, денсаулық берсін Алла тағала. Қалжақсың, құрметті қонақтар, Құда-құдағай, Сағандан қуанышқа келіңіздер, елу жастарын құтты болсын, жастарыңызға тура беріңіздер, елу жастарын амандыққа да. Ассалаумағалейкум, тойшан қауым. Құда, давай, тойларыңыз құтты болсын, елу жасыңыз, еліңіз сау, отбасыларыңыз аман болсын. Бар жақсылық тілеймін, шаңырақтарыңызда той болсын. Көрген балдарыңыз қызығын көріп, сол балдарыңыз сізге тек көрсетеріңізге көп болсын. Бар жақсылық тілеймін. Құтты болсын туған күнің. Құда, елу жасыңа бір жандығым бар. Құтты болсын, елдерің сау болсын, отбасыларың аман болсын. Мынар Құдашанға туған күн құтты болсын. Тек отбасында әрқашан той болсын тек. Құтты болсын. Ассалаумағалейкумдер. Құрметті тойшан қауым. Дос келдіңіздер барлықтарыңызға. Ал Марат Құда, Құдағай, Құданың сыңары Құдаша күнler. Жастарыңыз құтты болсын, өз жастарыңыз ұзақ болсын деген. Көрген міндеттеріңіз той болсын. Бала-шағалары қызығын көріп, бір жаста қартайыңыздар. Осы тұрған барлықтарыңыз, отбасыларыңыз аман, дендеріңіз сау болсын, көрген міндеттеріңіз той болсын. Жақсылық болсын, тойда сағандарыңыз. Жиналған тойшы қауым, құтты болсын ал той тек баршаңызға. Тыспайыптар өлеті. Той құтты болсын. Мараттыға, Ақыл Құдағай, бүгінгі елу жастарыңыз құтты болсын. Дендеріңіз сау, бастарыңыз аман болсын, бала-шаға аман болсын. Қызғалдақтай құттыру өсіп келе жатқан балалар қыздарыңыз деп ұлы тауып, жақсы бақытты семья болсын деп тойға түсейік. Құда бір тілек үйленсін. Жақсы деп той-тойға жалғасын, той жалғасын тапсын. 75-тен құтты болсын сіздерге де тойларыңыз. Рахмет, құрметті құдалар, тілек ниетіңіз үлкен рахмет. Енді байқап отырмыз тізім бойынша түгел шықпаған сияқтысыздар да? Енді мына жерде барлығы жақсы рахмет, тілек ниетіңіз үлкен рахмет, той қуаныш құтты болсын. Сый-сияпаттарыңызды табыстап алсаңыздар, той иелерін орда қалайық, тамаша естелік суретке түсіп алайық. Ay,
Бәрекелді рахмет, ал келесі тастатқан басына жайғасайық. Енді бұлай жасайық, осы тойдың басында екі жақты, екі командаға бөліп алайық. Бірі сіздің тобыңыз, екі мазаларыңыз алатын боламыз. Енді сіздер жақтан ең көңілді бір адам керек. Азамат! Жақсы, тамаша. Енді бізде құралаған емес, бізде де көңілді қонақтар бар шығар жеңгені. Мейман. Кім? Есімі? Кім деген есімі? Сол жақтағы біздің меймандарымыз, қазір мына қыздарыңыз өнер көрсеткенде барынша бір қолдап отырайық. Себебі жеңгем сіздерді таңдады. Аға, бері келіңіз. Біз тұрмайды екен вообще. Аға, кел. Амансамыз артынан, ұят бола. Ал енді ойын шартын түсіндірейік. Түсіндірдім ағама. Түсіндірді ме? Аға, жаңағыдай. Музыка қосылады. Қазір бұлай болады, мына қарап. Ағамызға қарайсыздар, ағам қандай қимыл жасайды. Баршамыз орнымыздан тұрып, ортаға шықпаймыз. Тұрып сондай қимыл жасап билейміз. Келсіз қой. Ортаға шығып кетуге болмайды. Отырып қаламыз артынан. Ал, олай болса, көрейік. Тамаша бір ән қойылсын. Жақсы, дегенменде келіңіз, сіздің есіміңіз? Гүлсана. Гүлсана, келіңіз, Гүлсана, орта қарай келейік. Енді мына жақта көрдіңіздер, ондай қатты емес, ал енді біздің жеңгеміздің тобы қалай өнер көрсететін соны тамашалап, дайын түсіндіңіз ғой. Сіз билейсіз, сіздің биіңізді мына столдағылар қайталанбағанша столдың қасынан кетпейсіз. Орнынан тұруға болады, бірақ бері қарай шықпай ақ қойсын. Түсіндік қой. Ал бір тамаша бір ән жіберейікші кеттік ал. Ал қайда ешкімейді, жеңдердің баба! Көрдіңіз бе? 2-3 стол тұрды, қалғаны отыр. Бізде де бәрі тұр. Келесі музыка ма? Келесі, ал енді екінші турға кезек берейік. Ал кетті. Аға білесіз ғой, ламбада. Кезінде биледік қой. Ал кетті. Столдан. Ал кетті. Should
жақсылап бір поддержка берейікші. Дайынсыз ба? Ал кеттік, ламбада. Жақта енді Шүкір, Мәкеңнің тобында адам көп. Енді бізде 30 мың шоқ болғаннан кейін біз бұл жерде жеңімпазды анықтай алмаймыз. Себебі мына жақта біздің үлкендеріміз бар. Ол кісілердің біреуінің өзі 10 адам болады дейді, солай ма? Сондықтан да бұлай жасайық. Тағы бір мүмкіндік берейік екі жаққа да. Bir 10 секунд уақыт берейік, қай жақ бірінші жайғасып алады, орынға сол жеңімпаз. Мен бәрібір ұқтым, капитан командасы болып қойды ғой. Исме қалды. Бізде бәрі отыр, көрдіңіз ба? Капитандар отырмайды, келіңіз аға. Ал, қошемет ағамызға. Тамаша, рахмет көп. Неге ордаға шығып, тойды көтеріп жатқан. Келіңізші бір қолыңызды алып қойыңызшы, рахмет аға. Көп. Ал енді, осы біздің капитан командаларға бір матадан басқа сыйлық жоқ па, берсеңізші, рүңгі-рүңгілердің бәрін. Берейік, келіңіздер. Мынау сізге, рахмет. Рахмет, тойды көтергендеріңізге. Жайғасып алыңыздар, көңілдеріңізді Алла көтерсін, той құтты болсын. Al енді олай болса, тегіміздермен қарай жалғаса. Көңілге келеме, той қыласың, той құтты болсын.
Uşa burğanға керек болады ғой. Ақмамам айтты, үйімді қосты деп. Қосып кетті деп айтады. Иә, ана көрінген базарының қызығын көр. Алдыңғы ұяға, қызылды қияға. Екеуін бірде стаканда. Енді, бүгін құдаймен құлаға енді. Затқа келін айлы болсын. Бәрін олар сөйліп қырауды қылып. Бізде де себеппен келіп қалды. Шаққа деп кетті. Иә, тек екеуі үшін келді. Досым да өзім. Дос емес пе жоқ? Қайтып, досым дегенге береді. Дос мен бөлек көруім керек. Білдің бе? Шешем жоқ, сен сүймегім сені. Аздар сені. Той-тойлас. Мына көрігі көбіректерінің қызын көр. Осы ақшақат салуан өңгі бірден стакандайды. Мен собадарының қызын көр. Сошы осында елі жатыр. Ал жақсы енді тойшы қауым тойларыңыз құтты болсын деймін біріншіден. Ал Марат Ақкүл, Марат 20 жасың құтты болсын, жасыңа жас болсын деймін. Құдайдың бергенін жасайын. 100-ге келдім, Ақкүл екеуім бір жастықта картайындар. Мына көрінген көбелектерін қызығын көр. Арпа ішінде бір бейде дейді, бір қап отырып бар. Енді бір қап отырыптың тойына келейік барымыз енді. Өтілет қайда? Ай, женім сен болмасаң еді. Қыз балдар кетеді ғой, шаңараққа қалатын сен ғой. Ай, жүре берсін, ағыласың кетеді ғой. Өзі бұйырымызың балы уақытта. Ал жақсы Маратжан тойын құтты болсын. Құлашада 50-ге толып жатыр, жасы құтты болсын, жасына жас болсын. Шаңырақтары бек болса қалар тек берік болсын. Тойларымыз той қыласын. Ат құрметті тойға жиналған шығарманы тасбайып дәулетіп, Марат Ақкүл мына күндер құдаша, жастарыңыз құтты болсын. Жастарыңызға жас болсын, денсаулықтарың мықты болсын. Мына көрінген көбектердің қызығын көріп, ортасында тағдыр ойнап беріп, той тойлап жүре беріңіздер. Мына 75-тер тойлары құтты болсын, жастар бәрінде. Сіздерге жұмысты болсын, тойға толмағандар толыңыздар. Бәрі құтты болсын, мана айтқан ретті болса, той қыласыздар. Ал құрметті тойға келген тойшы қауым алтын уақыттарыңызды бөліп, мына бажа мен балзыма рахмет. 50-ге толмағандар 50-ге толыңыздар. Ал Марат Ақкүл 50 жастарың құтты болсын. Гүлнар бар мынау, Есекелді. Жастарыңа жас болсын. Мынау енді балыздарының қуанышына тоймай шауып жүре беріңіз. Достарыңыз көп болсын, уайым қайғыларың жоқ болсын. Жасық тағы да құтты болсын. Құрметті тойшы қауым, құда-құдағилар бар, жерде отырған. Бүгінгі болып жатқан тойларыңыз құтты болсын. Ал күйеу бала бүгінгі келіп жеткен 50 жасы құтты болсын. Дені сау болсын. Ауырма, тек қайынсының екеуі. Бір жастықта қартайып, көрінген балдардың тек қызықтарына тоймай жүре беріңіздер, жайнақ жарқырап. Әр уақытта тек жүздеріңізде шаттық, езулеріңізде күлкі кетпесін. Сол үшін де құтты болсын деп. Ал жақсы, құрметті тойшы қауым, бүгінгі жездеміздің қуанышына келіп жатқандарыңызға баршаңызға көп-көп рахмет. Баршаңызға осындай той жұғысты болсын, отбасыларыңыз аман болсын. Ал жезде бүгінгі келіп жатқан 50 жасыңыз құтты болсын. 50-де еңсеріп, бұйырса 100-ге жетіңіз дейміз. Көрінген ұл қыздарының қызығын көріңіз. Солардың тек қызығын көріңіз деймін. Үйіңізде той болсын. Ақылбай екеуің тек бір жастықта қатайыңыздар. Бар жақсылықты тілейміз. Бақытты баянды ғұмыр кесіңіздер. Ғұмыр жастарыңыз жат болсын. Ақкүл Марат, бүгін 50 жастарыңыз құтты болсын, денсаулықтарың мықты болсын, балдарыңыздың қызығын көріп, осылай екеуіңіз бір ақшалықты ана ақсақалдарда болып орталарында жүре беріңіздер. Өмірде барлық жақсылықты тілеймін, бастарыңызға амандық тілеймін. Келген ағайын туыс-құдашымдар бәріне құтты болсын деп рахмет. Манадан тілектер айтып жатыр ғой үлкендер, сол тілектерге қосыламын деп. Достарының ортасында күліп ойнап жүре беріңіз. Барлық жақсылық.
дәулетті жесе, апа, бүгінгі 50 жасыңыз құтты болсын, деніңіз сау болсын, отбасыңыз аман болсын, әрқашанда осындай биіктерден көріне беріңіздер, үлгілі, бақытты, өнерлі отбасылардың бірі болыңыздар. Марат Ақгүл, бүгінгі туған күндеріңіз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын, бүгінгі жастарыңыз ұзақ болсын, ауылдарың бүтін, бастарың аман болсын. Гүлнар Құдаша, сенің де 50 жасы құтты болсын. Айналайын сенбермен бір жаста қартай көрінген балдарымның қызығын көр. Жаным, бар жақсылық білейін сіздерге. Болды ма? Ал, бәрекелді. Тілек қабыл болсын, сый-сияпатымыз табыстайық. Осы жерде музыка болса, ал келмесе десең суретке түсейік.
Тойымызды тамаша ән шашу бар екен. Қол соқ қошеметті барлығы шақырайық. Анамның көзі, ғаламның сыйлығындай, әкемнің сөзі, хандардың бұйрығындай өмірде өзі, қадірін кейде ұғынбаймыз. Анам мен әкем адалсан екен, адалдығынан жаралған екен, жүрегімдегі бұл өмірдегі ең керемет адамдар екен. Анам мен әкем адалсан екен, адалдығынан жаралған екен, жүрегімдегі бұл өмірдегі ең керемет адамдар екен. Анашым сыйым, бәрінен биік екен, таудан да биік. Әкемнің иығы екен, шықсам да шыңға, басымды иіп өтем мен. Анам мен әкем адалсан екен, адалдығынан жаралған екен, жүрегімдегі бұл өмірдегі ең керемет адамдар екен. Анам мен әкем адалсан екен, адалдығынан жаралған екен, жүрегімдегі бұл өмірдегі ең керемет адамдар екен. Анам мен әкем адалсан екен, адалдығынан жаралған екен, жүрегімдегі бұл өмірдегі ең керемет адамдар екен. Анам мен әкем адалсан екен, адалдығынан жаралған екен, жүрегімдегі бұл өмірдегі ең керемет адамдар екен. Анам мен әкем адалсан екен, адалдығынан жаралған екен, жүрегімдегі бұл өмірдегі ең керемет адамдар екен. Ой, бәрекелді, не деген қошемет, шабыда! Жеткізсіздер! Бәрекелді, көп рахмет. Қол соқ қошеметті. Көпке мұттарыңыз. Рахмет, неге Асқатал әкесінің тойында тамаша. Мынау менің кіндік қызым. Жаным, әкесінің бір күттай несі танып келатыр. Бұл да әнші. Жүрек бе. Мараттың жүрегі менің кіндік қызым. Бәрекелді. Алма ағашынан ұзақ құламайды дейді. Қосамай, қанекей. Енді апамыз айтып отыр ғой. Жан Марат ағамның бір бойындағы өнері шамалы дарыған екен. Менің кіндік қызым деп ордаға келіп микрофон алып, сөз сөйлеп, 2000 теңге бергеніңіз болмады ма? Жақсы. Рахмет, қалғаны голда дейді. Жақсы, ал енді кешімізді әрмен қарай жалғастырайық. Тағы да сіздерге бір керемет көңіл күй сыйлайық. Енді мен ойлап отырмын, Мәкең жақтан, және де біз жеңгеміз жақтан бір төрт адамнан шақырып бір жақсы бір көңіл күй сыйлайын ойын. Әрине. Біз келсеміз де, солай ма? Мәкеңнің аманасы бар ма? Шаршап қалдыңыздар ма не?